Оралда «Казчизфест» 2024 турнері өткізілді. Халықаралық шахмат күніне арналған сайыстың басты мақсаты – әлемдік рекордты жаңартуға үлес қосу. Зияткерлік ойынды кеңінен насихаттау. Турнерге облыс орталығы мен аудандардан 80-ге жуық спортшы қатысты. Республикалық деңгейде ұйымдастырылған турнирдің мақсаты – жас спортшылардың кәсіби шеберліктерін шыңдау. Сонымен қатар еліміз бойынша бір уақытта шахмат ойына қатысушылар саны бойынша Гиннес рекордын тіркеу. Оралдық жас шахматшы Дмитрий Данилов бала жастан осы спорт түріне құштар болып өскен. Ол бірнеше дүркін облыс чемпионы. Алдағы мақсаттары да айқын. Шахмат өмірімнің мәні десе де болады. Бала кезімнен осы ойынға қызығып, әбден ден қойдым. Ол үшін әрине өкінбеймін. Шахмат ойнау арқылы тез ойлауға мүмкіндік туды. Сабағыма да оң әсер етеді. Мен аз уақыт ішінде бірнеше жарыстарға қатысып, жүлдегер атандым. Онымен тоқтап қалмасым анық әрине. Қайыр Жұмабаев тәжірибелі әуесқой шахматшы. Ересектер арасында өткізілетін сайыстарда қатарының алды болып жүр. Әрі шахмат үйірмесіне жетекшілік етіп жастарды осы спорт түріне жетелеуде. Смысл қоттарын қарағанда негізі шахматта ол өнер ма, спорт па деп нетеді ғой. Бір жағынан енді бірінші екінші орын алған жағы спортта, а шахматтың өзінің процесі ішіндегі комбинация дейді, ол уже өнер сияқты жаңағы. Сонда мен ойнадық, енді қазір ветеранбыз. Бүгінде шахмат өңірімізде қарқынды дамып, оны жанына серік еткен жастар мен жас көспірімдердің қатары көбейіп келеді. Бұған шахмат мектептері мен үйірмелерінің артуы себеп болуда. Біздің облыста халықаралық гроссмейстер, осы Азия ойындарын жеңімпазы Қажыгалиев Мұртас деген спортшымыз бар. Одан бөлек Көтегалиев Азамат деген осы ересектер арасында жақсы нәтиже қол жеткізген спортшымыз бар, және жастар да бар. Абділдаева, Лаура сынды, Данилов, Дмитрий және Мұхит Айсезім сияқты осындай жас спортшыларымыз жақсы өнер көрсетіп, осы алдында келе жатқан ағаларын, апаларын ізін басып келе жатыр. Теңбіл тақта жарысында шеберліктерін шыңдап, жүлдегер атанған жас спортшылар диплом және медальдармен марапатталды. Үздіктер алдағы уақытта өткізетін сайыстарда бақсын айтын болады. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.